Сәлеметсіңдер ме оқушылар, 11 сынып алгебра сабағын бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы дәрежелік функция, оның қасиеттері мен графигі. Осы сабақтан сендер нақты көрсеткішті дәрежелік функция ұғымымен танысасыңдар, дәреже көрсеткішіне тәуелді дәрежелік функция графиктерін салуды үйренесіңдер. Сабақты соңына дейін көріңдер. Егер сабақ ұнаса, каналыма тіркеліп, қоңырауды басып, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Кез келген нақты альфа саны үшін оң айнымалы x-тің альфа санын анықтауға болады. Яғни енді біз анықтамаға тоқталайық. f от x тең x-тің альфа дәрежесі, мұндағы альфа тиісті r. Осы формуласымен берілген функцияны бізде дәрежелік функция деп айтылады. Мұндағы x дегеніміз дәрежелік функцияның негізі, яғни ол бізде тәуелсіз айнымалы болып тұр. Айнымалы. Ал альфа дегеніміз ол дәреже көрсеткіші болады. Альфа бізде нақты саны, яғни альфа бізде ол нақты сан. Нақты сандар жиынына тиісті. Яғни бізде альфа тиісті r, нақты сандар жиынына. Ал енді қараңдар, осы f от x тең x-тің альфа дәрежесінде, мұндағы бізде альфа егер тең 1 болатын болса, онда біз f от x тең бізде не болады? x-тің 1 дәрежесі болады да, бұл тең x болады. Яғни бізде f от x тең x функциясы, бұл бізде, біз оны 6 сыныпта өткенбіз, бұл бізде сызықтық функция болады. Яғни бұл сызықтық функцияның графигі бізде түзу сызық шығады. Оны біз координаталар жазықтығына сызатын болсақ, оның графигі бізде түзу шығады. Яғни бізде қараңдар, x-қа 1 беретін болсақ, мына жерге f от x-іміз, яғни y тең x деп алсақ та болады, f от x-ті y деп белгілеп алып. x-қа 1 беретін болсақ, y-імізді 1-ді қабылдайды, міне, 1-де 1. 2 қойсақ, y-імізді 2-ні береді. 3 қойсақ, 3-ті береді. y өсі, x өсі, o нүктесі. Бізде 0 қойсақ, 0 болады, міне. Минус 1 қойсақ, x-қа, y-імізді минус 1 болады. Минус 2 қойған кезде, y-імізді минус 2 шығады. Сонда функцияның графигі бізде координаталар бас нүктесінде өтетін, бірінші және үшінші ширекте орналасқан түзу болады. Бұл дегеніміз бізде y тең x функциясының графигі. Ал енді қараңдар, егер бізде альфа тең 3 болатын болса, онда оның графигін салуға болады. Сонда функциямыз бізде y тең x-тің 3 дәрежесі болады. Яғни біздің альфаның орнына 3 қойсақ, y тең 3, яғни 3 дәреже болады. Сонда бұл функциямыз бізде 3 дәрежелі функция деп аталады. Ал енді біз осы y тең x-тің кубы, y тең x куб функциясының графигін салайық. Яғни бұның графигін бізде координаталар жазықтығына салған кезде, ол бізде кубтық парабола шығады. Кубтық парабола дегеніміз бізде қазір мен сызып көрсетем. Яғни бұны кесте құру арқылы сызуға болады. Кесте құрамыз, қарандар, x-қа мән береміз да, соған сәйкес не істейміз? Y-ті табамыз. X-қа мен минус 2-ден бастап берем. X-тің орнына қарандар, x-тің орнына минус 2-ні қойған кезде, минус 2-нің 3 дәрежесі бізде минус 8 болады. Сонда бұл x-іміз минус 8. Ал минус 1 қоям. Минус 1-дің 3 дәрежесі дегеніміз бізде минус 1 болады. Минус 2-нің 3 дәрежесі минус 2-ге минус 2-ні, оған тағы минус 2-ні көбейт деген сөзмін. Сонда бізде минус 2-ге минус 2-ні көбейтсек плюс 4, плюс 2-ні минус 2-ге көбейтсек минус 8 болады. 0 қоятын болсам 0-дің 3 дәрежесі 0 болады. 1 қоятын болсақ 1-дің 3 дәрежесі 1 болады да, одан кейін 2 қоя салам, 2-нің 3 дәрежесі бізде 8 шығады. Міне біз оның графигін сызайық. Міне 1, 2, координаталар жазықтығына сызып көрсетейін. Қарандар, бізде минус 2 қойған кезде x-қа y-іміз минус 8 деген мән қабылдайды. Міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 міне. Минус 2-де минус 8. Ал минус 1 қойған кезде, x-қа минус y-імізді минус 1 деген мән қабылдады. 0 қойғанда 0 болды, 1 қойғанда 1 болды, 2 қойғанда плюс 8 болды. Міне 4 болса, мына жер 8 міне. 8, мына жер минус 8. Енді осыны біз не істейміз? Графигін мына былай
сызықтармен қосамыз. Бұны да біз төменгі класстарда өткенбіз, сонда бізде мынандай фигура шығады. Яғни бұл график бізде кубтық парабола деп айтылады. Бұл график бізде y тең x куб функциясының графигі болады. Ал енді қараңдар, егер бізде альфа тең 0 болатын болса, онда y тең x-тің альфа дәрежесі функциясындағы альфаның орнына 0-ді қойсақ, кез келген санның бізде 0 дәрежесі 1 болады. Сонда функциямыз y тең 1 түріне келеді. Яғни енді қараңдар, бұның графигін сызатын болсақ, координаталар жазықтығына, оның графигі бізде мынау oy өсі, мынау ox өсі, иә міне. Бізде y тең 1 ма, біз y-тан мынау y-тан 1-ге барамыз да, осы бір нүктесінен осы oy өсіне түсірілген перпендикуляр болады бұның графигі. Себебі y 1-ден басқа мән қабылдамайды. 1 қойсақ та 1, 2 қойсақ та 1, 3 қойсақ та 1 деген сияқты міне. Сонда бұл функциямыз мына сызық y тең 1 функциясының графигі. Ал енді біз ары қарай қарандар, альфа тең -1 болған жағдайда, онда бізде y тең x-тің альфа дәрежесі функциясы, бізде бұл жерде альфаның орнына -1 қойсақ, x-тің -1 дәрежесі болады. Бізде кез келген санның минус дәрежесін плюс дәрежеге айналдырып алу үшін, бұны біз 1 бөлінген деп жазып алады едік. Сонда бұл 1 бөлінген x-тің 1 дәрежесі болады да, 1 дәреже жазылмайды. Сонда бұл функциямыз 1 бөлінген x түріне келеді. Яғни енді қарандар, бұл функцияның графигі бізде гипербола болады. Бұны да біз төменгі класста өткенбіз. Яғни қарандар, бұның графигін сызатын болсақ, координаталар жазықтығына ол бізде бірінші және үшінші ширекте орналасады. X мынау oy өсі, мынау 0, O нүктесі. Қарандар, бұны кесте құру арқылы сызсақ болады. Себебі енді қарандар, бұл жерде бізде x-ымыз ешқашан 0-ге тең болмайды. Себебі бізде санды 0-ге бөлуге болмайды. Сол үшін x-ті біз не деп аламыз? Тең емес 0-ге деп жазып аламыз. 0-ден басқа мәндерді қабылдайды. X-ға мән береміз, соған сәйкес y-ті табамыз. Бірінші x-ға тек оң мәндер берейік. X-ға оң мән берсек, 2-ден 1 береміз. 2-ден 1 қойған кезде x-ымыз десе, y-іміз 2 деген мән қабылдайды. Себебі 1-ді 2-ден 1-ге бөлсек, міне 1 бөлінген 2-ден 1, бізде 2 мына алымына көбейтіліп кетіп 2 шығады. 4-ден 1-ден бастап берейік, 4-ден 1-де 4 болады. Сосын 2-ден 1-ді қоямын. 2-ден 1 қойған кезде 2 болады. Сосын 1 қоям. 1 қойғанда 1 болады. 2 қойғанда 2-ден 1 болады. 4 қойған кезде 4-ден 1 шығады. Бұл оң мәндерін қойдым мен. Ары қарай теріс мәндерін қояйын. X-ға теріс мәнді қойып, соған сәйкес біз не істейміз? Y-ті тауып аламыз. X-ға минус 4-ден 1-ден бастайын. Минус 4-ден 1-ді қойған кезде минус 4. Минус 2-ден 1-ді қойған кезде минус 2. Минус 1-ді қойған кезде минус 1. Минус 2-ні қойған кезде не керек? Минус 2-ден 1. Минус 4-ті қойсақ, минус 4-ден 1 болады. Енді қарандар, бірінші біз x-ға 4-ден 1. Қарандар, x мынау 1 болса, 4-ден 1 дегеніміз міне мына жерде орналасады. 4-ден 1 қойған кезімізде y-іміз 4 деген мән қабылдады. Мына жер 4. 4-ден 1-де 4 міне мына жер болады. Ал 2-ден 1 мына жерде 2-ден 1 қойған кезде 2 деген мән қабылдап жатыр, дұрыс па? Ал 1 қойған кезде 1 деген мән қабылдап жатыр да, 2 қойған кезде 2-ден 1 деген мән қабылдап жатыр. Сосын мына жерде 4 қойған кезде 4-ден 1 деген мән қабылдайды да, сонда функцияның графигі қарандар, былай келіп былай кетеді. Ал енді минус 4-ден 1 қойған кезде, мына жер минус 4-ден 1. Y-іміз минус 4 деген мән қабылдар. Минус 1, мына жер минус 2, минус 3, міне минус 4. Мына жерде. Ал минус 2-ден 1 деген мән қабылдағанда, мына жер минус 2-ден 1. Минус 2 деген мән қабылдап жатыр. Мына минус 2, мына минус 4. Ал 1 қойған кезде минус 1. Минус 1 деген мән қабылдайды міне. Ал минус 2 қойған кезде 2-ден 1 деген мән қабылдап жатыр. Минус 3, минус 4 қойған кезде минус 4-ден 1 не керек? Мына жер болады. Сонда бұл функцияның графигі, мына қарандар, гипербола шығады. Яғни бізде ол бірінші және үшінші ширекте орналасады. Мынау бізде қарандар, мынау бізде oy өсіне ешқашан тиіп қалмайды. Мынау жақындай береді, ешқашан тиіп қалмайды. Себебі oy өсіне тиген кезде ол 0 болып қалу керек. X бізде x ешқашан 0 деген мән қабылдамайды.
Мынау да былай қарап жақындай береді, бірақ ой сөзін тиіп қалмайды. Мынау былай кете береді. Сонда бізде бұл дегеніміз, бұл функция y тең бұл график, яғни функция емес, y тең 1 бөлінген x функциясының графигін беріп тұр. Бұны да біз төменгі сыныпта өткенбіз. Ал енді қарандар, егер бізде альфамыз -2 болған жағдайда, қарандар, -2 болған жағдайда, онда бізде функциямыз бізде y тең x-тің -2 дәрежесі болады. Онда бұны біз плюс дәрежеге айналдырып алу үшін 1 бөлінген x-тің 2 дәрежесі деп жазамыз. Сонда бізде мына функция шығады. Яғни біз енді осы функцияның графигін салып көрсетейін. 1 бөлінген x квадрат функциясының графигін салу үшін біз бұны кесте құрып алдық, яғни x-қа мән беріп, соған сәйкес y тауып алдық. Бізде бұл жерде мынандай шарт бар: x ешқашан нөлге тең болмайды. Себебі нөлге тең болып қалса, бізде санды нөлге бөлуге болмайды, ол анықталмағандық болып қалады. Мағынасы жоқ. Енді қараңдар, x-қа мән беріп -3 қойған кезде y-іміз 9-дан 1 болды. Міне x-қа -2, міне -3 деген мән қойған кезде 9-дан 1. Мынау 1 болса 9-дан 1 осының мына жерде болады. 9-дан 1 бөлігі болып тұр. Ал -2 қойған кезде 4-тен 1 болады. 4-тен 1, міне мына жерлер 4-тен 1 болады. Ал -1 қойған кезде плюс 1 шығады. 2-ден 1 қойған кезде не керек, ол 4 шығады. 1, міне 2, 3, 4. Мына жер болады. Сонда бұл бізде қосатын болсақ, міне мынандай сызық кеп шығады. Ал енді плюс 2-ден 1-ді қояйын. -2-ден 1-ді қойған кезде плюс 4 шықты. Я плюс 2-ден 1-де де плюс 4 болады. 1-де 1 болады. Жаңағы 2-де 4-тен 1 болады. 3-де есе 9-дан 1 шығады. Сонда бұл функцияның графигі де міне былай кетеді. Яғни қарандар, бұл сызық, яғни бізде y тең график 1 бөлінген x квадрат функциясының графигі болып тұр. Енді біз бөлшек дәрежеге тоқталамыз. Яғни енді қарандар, бізде альфа егер бізде m бөлінген n болатын болса, бұл жердегі m, n дегеніміз өзара жай сандар. Яғни енді қарандар, бұл жерде m бізде кіші n болған жағдайды қарастырамыз бірінші. Бұл жерде қарандар, бізде егер альфа m бөлінген n, бұл жердегі m мен n өзара жай сандар, жай натурал сандар болса, бізде жай сандар өзі бізде 2, жай сандар өзіне және бірге ғана бөлінетін сандар, я? Сонда ол 2 болады. Сосын бізде тағы да неше болады? 3, 5, 7 сондай сандарда. Енді қарандар, m бізде n-нен кіші болған жағдайда, қарандар, бұл жерде мына функцияның, яғни бізде функциямыз бізде x-тің n-нен m дәрежесі түріне келеді. Онда бізде функцияның графигі бізде мына түрде болады. Егер n жұпсан болса. Енді қарандар, егер бізде енді m бөлінген n бізде 1-ден үлкен болған жағдайда нені қарастырайық. Яғни қарандар, m бөлінген n бізде 1-ден үлкен болған жағдай. Бұл жердегі қарандар, яғни бізде m бөлінген n 1-ден үлкен болған кезде, онда y тең x-тің n-нен m дәрежесі функциясының графигі бізде мына түрде болады. Яғни бұлардың функцияның графигі бізде жарты параболаға тең болады. Бұл жерде y тең x-тің n-нен m ішінде қарасандар болады. Өз параболаның бұл несі болып тұр? Жартысы болып тұр. Бұл бізде m бөлінген n 1-ден үлкен болған жағдайда оның графигі осы бірінші ширекке орналасады. Енді қарандар, егер бізде альфамыз альфа тең минус n-нен m болатын болса, онда қарандар, ол кезде бізде функциямыз бізде x-тің минус n-нен m түріне келеді да, оның графигі бізде енді басқаша болады. Сонда қарандар, функцияның бізде дәрежесіне тәуелді. Дәреже өзгерген сайын оның графигі де не істеп жатыр? Өзгеріп жатыр, я? Онда оның графигін қазір мен сызып көрсетемін. Енді қарандар, бұл жерде міне егер бізде y-тің дәрежесі, жаңағы y тең x-тің минус n-нен m дәрежесі, яғни бізде дәреже минус сан болатын болса, онда оның графигі бізде мына түрде болады. Сонда мына сызық бізде y тең x-тің минус n-нен m дәрежесі функциясының графигі болып тұр. Осыдан қарап шықсаңдар болады, егер бізде дәреже көрсеткіші өзгерген сайын функцияның графиктері не істеп жатыр? Өзгеріп жатыр. Әртүрлі сызықтар шығып жатыр, я?
Сонда бізде дәрежелік функцияның графигі бізде оның дәреже көрсеткішіне тәуелді екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Егер сабақ түсінікті болса, каналыма тіркеліп, қоңырауды басып, лайк басып кетуді ұмытпаңдар.